Дабыл, өр, төтенше жағдай, жол апаты, атжаман болса да оқыс оқиғалар легін бастайды. Ал біздің бағдарлама тізбегін сабақтап, сізге жеткізет. Мақсат қорқыту емес, ескерту. Армысыздар эфирде оқыс оқиғалар легімен таныстыратын телеайдар дабыл. Сізгінде мен Нұргүл Жолымбетова. Имбек шауданда орналасқан жеке сектордағы тұрғын үй отқа оранды. Нақтырақ айтар болсақ, үйдің шатыры толығымен өртенген. Сондай-ақ қызыл жалын көршілес тұрған тағы бір баспананың шатырын шарпыған. Ол аздай өрт екі бөлмеге өтіп үй заттары тып-типыл жанып кеткен. Мұнымен қоса үйге жапсарласа орналасқан бастырманың шатыры жанып, астындағы Hyundai маркалы жеңіл көліктің артқы бөлігі де жанған. Өрттің жалпы көлемі 256 шаршы метрді құрады. Өрт сағат 07:49-да оқшауланып, 08:07 толығымен сөндірілді. Өртті сөндіруге 5 тана өрт сөндіру техникасы және 17 қызметкер, апаттар медициналық орталығының қызметкерлері жұмылдырылды. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Құрметті қала тұрғындары, тұрмыста өрт қауіпсіздігін қатаң сақтаңыздар. Ал төтенше жағдайлар департаментінің мамандары эпилепсиямен ауыратын азаматшаны аман алып қалды. Қайнарбұлақ саяжайына өрт сөндіру бойынша шақыртумен барған өрт сөндірушілер қайтар жолда ес-түссіз жатқан азаматшаны көріп тоқтаған. Төтеншеліктер оған тез арада алғашқы медициналық көмек көрсетіп, жедел жәрдем шақырған. Спирттік ішімдіктен ұрттап алған жүргізуші полицейлерге бағынбай жауапкершілікке тартылды. Сайрам аудандық полиция басқармасының қызметкерлері қауіпсіз жол жедел профилактикалық шарасы кезінде Daewoo Nexia маркалы автокөлікті тоқтатты. Алайда жүргізуші тәртіп сақшыларына бағынбаушылық танытып, қаша жөнелген. Дегенмен патрульдік полиция полкының қызметкерлері соңынан қуып тоқтатты. Полицейлер көліктің ізіне түсіп, жүргізушіні ақыры ұстайды. Белгілі болғандай, жүргізуші 2021 жылы Шымкент әкімшілік мамандандырылған сотымен жүргізуші куәлігінен 7 жылға айырылғаны белгілі болды. Осыдан соң полицейлер оның мас күйде болуына күдіктеніп, арнайы сараптамадан өткізді. Сараптама қорытындысы бойынша жүргізушінің мас екені расталды. Екінші рет масаң күйде көлік басқарған азаматтың бұл әрекеті Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 346 бабымен тіркеуге алынды. Алдағы уақытта заң аясында жауап беретін болады. Ал Шардарада маскалде көлік басқарған жүргізуші 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылды. Бұл жолда Daewoo Nexia көлігін басқарған азамат полицейлердің назарына іліккен. Ол жол көлік ережелерін бұзып келе жатқан. Полицейлер ер азаматтың мас күйіне күдіктеніп, медициналық сараптамадан өткізеді. Нәтижесінде жүргізушінің мас екені расталды. Аталған жайт бойынша полицейлер іс құжаттарын жинақтап, аудандық сотқа жолдаған болатын. Нәтижесінде сот азаматты кінәлі деп танып, көлік иесін 7 жылға автокөлік басқару құқығынан айырды. Соңғы кездер өзіне өзі қол жұмсау деректерін естіп те біліп те жүрміз. Бірі терезеден секіріп кетсе, енді бірі тамырын кесу, дәрішу секілді жағымсыз жайттарға барады. Бұл дегеніңіз ауру болу да мүмкін. Ал басым көпшілігі жетіспеушіліктің салдарынан өзіне өзі өлімге итермелейді дейді. Өзін-өзі өлтіру де қылмыс. Десе де кейбір адамдар күйзелістің шегіне жеткенде бұған мән бермейді. Олар тығырықтан шығудың жолы ретінде қарастырып, жан тапсыруға асығады дейді полицейлер. Тәртіп сақшының айтуынша, суицид жасайтындардың басым көпшілігі тұрмысы төмен жандар екен. Өз-өзі жеткізу көп жағдайда отбасылық тұрмыс жағдайын төмен болуына, отбасы ұрыс жанжалдың болуына, денсаулығына байланысты, яғни емделмейтін аурулар немесе психикалық ауытқулардың себептерінен орын алып келеді. Негізі көбінесе психикалық ауытқулар салдарынан өз-өзіне қол жұмса деректері жиі орын алуда. Өзін-өзі өлтіргенін дейін жеткізу мына жағдайлар, яғни асылып қайтыс болу, дәрі ішу, қолын тамырларын кесу жағдайларында орын алған. Жыл басынан бері 167 суицид оқиғасы тіркелген, оның ішінде 6-уы кәмелет жасына толмаған балалар екен. Мұнда жағымсыз жайттардың алдын алу бойынша әсіресе жасөспірімдермен жұмысты күшейттік дейді полицейлер. Өзін-өзі өлтіруге дейін жеткізудің алдын алу, оның ішінде кәмелет жасқа толмаған қатысты алдын алуда жаңа мектеп инспекторлары, жаңағы бізде кәмелетке толмағандарға қатысты мектеп инспекторы бөлінген, сонымен жаңағы мектептері жұмыстар атқарылды қазіргі таңда. Соңғы жылдарда енді азайған, қазір азаюда бізде жаңағы суицид жасау. Айта кету керек, өзін өз өлтіруге дейін жеткізу бойынша 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Яғни өмірмен қоштасуға мәжбүрлеген адамда жазасыз қалмайды.
Бір аптада жеті қылмыс бейне камералардың көмегімен ашылды. Жедел басқару орталығына әртүрлі сипаттағы 7500-ден астам қоңырау келіп түскен. Оның ішінде 3000-ға жуығы тіркеуге алынып, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал қаладағы орнатылған камералардың көмегімен жеті қылмыс ізін суытпай ашылды. Жедел басқару орталығының бейне камерасының көмегімен жеті қылмыс ашуға көмегі тиген. Атап айтқанда, олар бұзақылық біреу, ұрлық екеу, тонау екеу, басқарда екі жайт анықталған. Бейне камераның көмегімен нөлдік төзімді қағидасы және әкімшілік құқық бұзушылықтар бойынша әртүрлі 924 хаттамалар толтырған. Бағдарламаны есірткі қылмыстарымен жалғастырамыз. Полицейлер есірткі сақтаған ер адамды қолға түсірді. Қазығұрт аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері Қарасора 2022 жедел профилактикалық шарасын жүргізу барысында жергілікті тұрғынның үйінде есірткі затын сақтайтын анықтаған. Оның үйін тінту кезінде пакетке оралған есірткі затына ұқсас кептірілген өсімдікті алды. Сараптамаға сәйкес табылған заттың салмағы 80 граммға жуық кептірілген марихуана болып шықты. Қазіргі таңда адамға қатысты қылмыстық қозғалып сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Гашиш есірткісін өзімен бірге алып өтпек болған шетелдік азамат ұсталды. Ол Жібек жолы шекарасының бақылап өткізу бекетінен есірткі алып өтпек болған. Алайда сарағаштық полицейлер күдікті азаматты тінту барысында шалбарының оң жақ қалтасынан полиэтилен пакетіне салынған есірткі затын тапты. Оқиға орнына келген жедел уәкілдер азаматты бөлімшеге алып кетті. Ол Өзбекстан Республикасының азаматы болып шықты. Зерттеу қорытындысына сәйкес заңсыз заттың гашиш есірткісі екені анықталды. Қазіргі таңда күдікті қамауға алынды. Біздің назарға іліккен оқыс оқиғалар легі осындай болды. Күнделікті жаңалықтар топтамасынан кейін дабыл телеайдарын жіберіп алмаңыз. Айтпақшы, сіз қандай да бір кикілжің мен апаттардың, төтенше жағдай мен оқиғалардың куәгері болсаңыз, бізге хабарласыңыз. Немесе 8771-661-4141 WhatsApp нөміріне видеоматериал жолдасаңыздар болады. Келесі кездескенше, сақ жүріңіз.